Аспан астындағы ашық мұражай сыналатын Маңғыстау өңіріндегі тарихи ескерткіштерді әлемдік деңгейде насихаттап, қорғауға мүмкіндік туып отыр. Елімізде алғаш болып, бүкіл әлемдік мұра қалаларының ұйымына мүше болды. Халықаралық ұйымның 7-ші басқосуы Каспий жағасындағы осы қалада өтіп жатыр. Маңызды жиынға әлемдегі 200-ге шаһардың басшылары мен өкілдері қатысуда. Мәртебелі қонақтар үшін қаланың қақ ортасынан этноауыл тұрғызылып, қазақтың бай мәдени мұрасы таныстырылды. Тарихи мәдени мұраларды бірігіп сақтауды көздейтін ұйым 1993 жылы құрылған. Оған мүшелікке алынған Ақтау қаласына ұйымның 7-ші бас қосуын өткізу мәртебесі берді. Әлемнің 200-ге қаласынан шаһар басшылары мен түрлі лауазымдағы меймандар жиналып, Еуразиядағы тарихи мәдени мұраны қорғау мен пайдалану мәселесін талқылады. Осыған дейін әлемнің Алтақ қаласында өткен жиынның бұл жолы Ақтауда өткізілуі Қазақстанның әлемдік қауымдастық алдындағы беделін айшықтайды. Оның үстіне бұл жер Ұлы Жібек жолының бір транзиттік бағыты болған. Мұнда әлемде кездеспейтін ерекше сәулетті ескерткіштер көп. Енді соларды кеңінен насихаттауға жол ашылып отыр. Жер-жерден келген қонақтар аймақтағы тарихи ескерткіштермен танысты. Оларды әсіресе қайталанбас сәулетімен ерекшеленетін Бекет ата, Шопан ата сияқты жерасты мешіттері таң қалдырған. Ұйым басшылары орта ғасырлық Қызылғала ескерткіші мен жерасты мешіттерін ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне ұсынуға кеңес берді. Біз біріншіден осы халықаралық ұйымға мүше болу арқылы өзіміздің қазақтың бай мұрасын көрсете аламыз. Екіншіден сол мұраларымызды сақтауда, оны реставрация жасауда, алға қарай көрсетуде біз сол халықаралық ұйымнан кейбір қаржылық көмекті ала аламыз деп ойлаймын. Мысалы басқа қалаларға көрмелерге қатысу арқылы насихаттаймыз. Қазақ деген халықтың бай, мол мұрасы бар екенін дәлелдей аламыз. Меймандар үшін қала шетіне қаз қатар ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, этно ауыл бой түзеді. Алдымен бар қонаққа ұлттық дәстүрімізге сай шапан жабылды. Содан кейін бірлесе алты қанатты ақ киіз үй тікті. Алаша тоқу, құрақ құрау, қамшы өру секілді қолөнер түрлерімен танысты. Ұлттық ойындарға қатысып, дала сазы фольклорлық ән кешін тамашалады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтаудан.